Тыл сыяктуу. Биздин агаруу бүгүн биринчи орун алган болатын. Атасы агарууга акча салган. Агаруу өзүнө унаган заттарды магазинден алып келди. Окууга катышкан үчүн акча берди. Абай окугандан биринчи орун республиканский диплом алды. Буга атасы агарууга акча берген болатын. Өзүнө унаган заттарды алды. Биринчи агаруу неме алып турасың? Агаруу дубайский шоколад алды. Ошо негизи ата-анадан кийин осуну алып келген го. Айыл астанадан әкеп берген айылым вообще агаруу шоколад унап калды. Анасы Айфараби деп турганда шубуде. Кентада Айфараби деген магазинде бар экен. Агаруу шоколад алып алды. Бирок бул кымбат турат я. Экинчи мороженое. агаруу башкача бир мороженое алып турган. Сакын көрсөтчү мороженое. Жаңадан келген мороженое. Бабулгам сияқты я бірақ я. Агаруу жаңа жылга пепельница, да? Тура биздин дивандын несі сияқты, свет сияқты. Күштүмү? Осындай акула ма? Акула мороженое экен. Муз ба? Иши розовый ма? Иши розовый муз экен, я? Келесі. Сосын мындай сок алды. Білмеймін, осындай сокты ішемін. Ашылмай жатыр ма? Tamam. Келесін көрсетіп. Келесі ол не? Şokolat. Шоколад. Айынан ашып берші. Аштым. Құдай сақтасын күшті. Одан кейін агаруу осы йогурт жақсы көреді біздің. Наш? Нежный. Аш қойдық па? Аш. Шоколад көп жей беруге болмайды, келесі жаңадан шыққан Лейс чипсидан чипсиді көрсет. Жаңадан шыққан сыртын көрсет, агаруу. Мінекей осындай белый салтан ашы. Енді бір алғанымыз дәм күшті екен, я. Ал кетік. Мұзда ақырыма. Достар. Достар. Бүгінгі агарудың видеосы ұнаса, лайктасып, комментарий қалдырыңыздар. Келесі кездескенше сау болыңдар.